Сәлеметсіз бе, құрметті студенттер. Өткендегі тақырып мына егіншілік жүйелерінің ғылыми негіздері, соның екінші сұрағын бүгін қараймыз. Мына сұрақтың аты егіншілік жүйелерінің ғылыми негіздері. Вот, мындай не егіншіліктің қарапайым жүйесі тек топырақтың табиғи құнарлығын пайдалануға негізделген. Бұл егіншіліктің алғашқы даму кезеңінде тон ерекшілік, яғни ол егіншіліктің ең қарапайым жүйесі болып саналады. Ерте кезде адамдар орманды алқаптарға егіп, егін салу үшін ағаштарды кесіп немесе өртеп егістік алаңдарын даярлаған. Орманнан тазартылған жерлерде 5 жыл бойы дақылдар егілген танаптарда арам шөптер көбейіп топырақ құнарлығы және өнім мөлшері төмендеген жағдайда ол жерлерді тастап егіс үшін жаңа жерлерді дайындаған. Егіншіліктің бұл жүйесі кесу өртеу деп аталады. Далалық аймақтарда ағаш емес көп жылдық табиғи шөптер өсетіні белгілі. Сондықтан бұл жерлерде егістік үшін табиғи жайылымдар мен шабындықтар пайдаланған жерлерде өнімділігі төмендеп, арам шөптер көбейіп, құнарлығы азая бастаған кезде диқандар ол жерлерді тастап басқа тың жерлерге ауысып отырған. Сондықтан егіншіліктің бұл көпшілігі тәсілі тыңайған ауысу деп аталған. Егіншіліктің экстенсивті жүйесі бұл жүйе егіске жарамды жерлерді пайдалануды жақсартады. Халық санының өсуіне байланысты егіс алқабының көлемі өсті. Жерге жеке меншіктік пайда болды. Сол себепті диқан кез келген жерді жырту мүмкіндігінен айырылды. Енді топырақ құнарлығын қалпына келтіру мерзімі қысқарту қажеттілігі туды. Ондай тәсіл танапта сүрі жер қалдыру, жерді сүру жерге қалдырғанда арам шөптерді құртуға, топырақтың құнарлығын жоғартуға мүмкіндік жасалады. Жерді тыңайту мерзімі 1 жылға дейін қысқарылады. Дақыл егілмеген танаптарда арам шөптермен күресу жүргізіледі. Яғни ол танап жаз бойы өнделеді. Осылай жаңа экстенсивті сүру жер егіншілігін жүйесі пайда болды. Осымен лекцияны қысқартамыз. Сұрақтарыңыз болса, осы тақырып бойынша бере беріңіз.